Экономиканың қай саласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік белсенді түрде жүзеге асуда. Ал оның дамуына нендей кедергілер бар? Осы және өзге де сауалдар төңірегінде облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен селекторлық жиын өтті. Ал аймақ басшысы бейне конференция арқылы байланысқа шығып, жауаптылардың осы бағыттағы жұмыстарын пысықтады. Өткен жылы Жамбылда кезең-кезеңмен жүзеге асырылуы тиіс 238 мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларының бірыңғай базасы құрылды. Жалпы мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетіктері денсаулық сақтау, білім беру, спорт, туризм, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы сынды салалардың инфрақұрылымын дамытуға мүмкіндік берді. Тиісінше халыққа қызмет көрсету сапасы жақсартылды. Айталық, нөмір 1-ші қалалық ауруханада ангиограф, ал Шу аудандық орталық ауруханасында компьютерлік томография пайда болды. Жалпы бизнес пен мемлекет арасындағы мақтастықтың арқасында балабақшалардың саны көбейіп келеді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жекеменшік балабақшаларда мемлекеттік білім беру тапсырысы жүзеге асырылады. Сондай-ақ білім саласы бойынша 6 кәсіпкермен келісім шарт жүргізу жоспарланып отыр. Яғни мектеп асханаларын жаңарту жұмыстары қолға алынады. Ал өткен жылы жоспарланған 39 жобаның 15 жүзеге асырылмаған. Қазіргі таңда мемлекеттік жекеменшік әріптестік мәселелері нашар жүріп отыр. Әсіресе мынау білім, туризм, спорт, жол, коммуналдық да Мойынқұм, Жуалы, Сарысу, Талас аудандарында. Энергетика саласымен алдағы келісімге сәйкес Тараз көшелері энергияны үнемдейтін диодты шамдармен жабдықталмақ. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Құдайберген Қорғанбаевтың айтуынша, бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталмақ. Ал облыс әкімі мердігер мекеменің қызметін сынға алып, жұмыс барысын бақылауда ұстау керектігін жеткізді. Кәсіпкерлер қазіргі уақытта қаралып жатқан қоғамдық көлік қауіпсіздігі саласындағы жобаны қолға алды. Аймақ басшысы бұл жұмыстарды жеделдетуді тапсырды. Бұдан бөлек өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қоғамдық көліктерде электронды билеттерді енгізу және аялдамаларды жаңарту жұмыстары да жүргізілуде. Бердібек Сапарбаев енді қоғамдық көліктер белгіленген кесте бойынша жүру керектігін алға тартты. Жалпы алғанда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асыру тікелей инвесторларға байланысты, алайда ол үшін нақты бір шаралар қабылданбай отыр. Мәселен, Жамбыл облысының инвесторларға қызмет көрсету, жобаларды басқару және цифрландыру орталығының директоры Дамир Егізбаевтың айтуынша, мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобалары бойынша 7 кәсіпкер оларға жүгінген, бірақ олардың өтінімдері жүзеге асырылмаған. Тараз қаласының әкімшілігімен бірігіп, онымен жұмыс істеу керек. Келісімшарт бар, олар өзіне алған міндеттемелерін орындау керек. Екінші сұрақ бойынша да, ол енді өздеріңізге байланысты ғой, ПДП. Ол қиын емес, әкімшілікпен бірге жұмыс істеу керек. Бұл орайда өңір басшысы инвесторларға қызмет көрсету орталығының қызметін жобаларды басқару және цифрландыруды зерделеу және оның құрылымын қайта қарауды тапсырды. Ал Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Олжас Қаржауов мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығын ашуды ұсынды. Басқа қалалардың тәжірибесіне сүйене отырып, орталық ғылыми зерттеу, оқу және кеңес беру қызметтерін, инвестициялық жобаларды іске асыру, сараптау және бағалауды қамтамасыз етеді. Қазіргі таңда осы қызметтерді алу үшін басқа қалаларға баруға тура келіп отыр. Облыс әкімі бұл жобаны қолдап, барлығын егжей-тегжейлі зерделеуді тапсырды. Санат Аралбек, Айша Жақсыберген, Ахан Әбілқайыр, Бекзатхан Андасбек, JetJet News.